Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге сникерс пирогының рецептісімен бөлісемін. Өте дәмді, керемет болып шығады. Және де оңай дайындалады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Және де каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен қамырын дайындаймыз. Ол үшін қантқа жұмыртқаны салып, жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқалы массаны бөлме температурасына тұрған жұмсақ сары майдың үстіне саламыз. 82,5% кез келген майды қолдана бересіздер. Енді үстіне қопсытқышты салып, кішкене ғана жақсылап араластырып аламыз. Енді үстіне какао мен жоғары сұрыпты ұнды иліктен өткізіп саламыз, және де жұмсақ қамыр илеп бастаймыз. Мінекей қамырымыз да дайын болды. Енді 200 граммдай қамырды бөлек алып қаламыз. Осылай формаларға келтіріп, морозильникке салып қоямыз. Себебі теркадан өткізгенге өте ыңғайлы болу үшін осы қамырмен пирогтың бетін жабатын боламыз. Енді асты алынатын 24 диаметрлі формамызға шетіне май жағып шығамыз. Одан кейін қамырымызды екіге бөліп аламыз. Астыңғы бөлігіне салынатын қамырды кішкене көптеп етіп аламыз. Енді осылай астыңғы қамырын барлығын осылай қолмен жайып шығатын боламыз. Одан кейін осындай асты тегіс кесе болсын, қандай ыдысыңыз бар, осындай ыдыспен үстінен басып шығамыз. Тегістейміз. Сосын осы ыдыстың қырымен пирогтың шетін басып тегістеп шығатын боламыз. Енді қалған қамырды алып, осылай видеодағыдай етіп, шетіне салып шығатын боламыз. Міне осылай қамыры жетпей қалса, міне үстіңгі жағына көптеу кетіп қалды. Соны вилкамен, болмаса пышақпен кесіп аламыз да, соны жетпей қалған жеріне жалғастырамыз. Негізі бұл қамыр жұмсақ болғандықтан, бүйтіп қолмен итерсеңіздер, жан-жағына жайылады бұл қамыршы. Сондықтан қорықпай жасай беріңіздер. Осылай үстінен тағы да басып шығып, жетпеген жерлеріне жалғастырып шығамыз. Енді бәрін салып болдық. Енді түзу тегіс әдемі болу үшін шаңғышқымен шетін басып шығатын боламыз. Содан кейін түзу болу үшін үстінен тағы да басып шығатын боламыз. Шеті, асты қатты қалың болмағаны жақсы. Енді шаңғышқымен осылай тесіп шығатын боламыз. Дұрыс әдемі пісуіне көмегін тигізеді. Мінекей қамырымыз да дайын болды. Енді салмасын дайындағанға дейін тоңазытқышқа сала тұрамыз. Ендігі кезекте салмасын дайындаймыз. Вареный сгущенканың сапалы натуральный жақсысы болу керек. Пирогтың арасына түскен кезде ыстыққа шыдамай күйіп кететін вареный сгущенка болмауы керек. Бір банка вареный сгущенканы салып аламыз, миксерлейміз, жұмсартып алатын боламыз. Одан кейін барып ұсақтап бұралған, тұздалған және де қуырылған арахис жаңғағын салып араластырамыз. Сосын бір дана жұмыртқаны салып тағы да араластырып аламыз. Енді тоңазытқыштан тестамызды алып, салмамызды салып, бетін тегістеп аламыз. Ендігі кезекте бетін жабатын боламыз. Жаңаға морозильникке салып болған тестамызды алып, осылай үстіне үккіштен өткізсеңіздер де болады, немесе тарелканың үстіне өткізіп алып, қамырымызды үстіне сепсеңіздер де болады. Барлығын осылай теркадан өткізіп, бетін жауып шығамыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минутта пісіп шығатын болады.
мінекей пирогымыз да пісті. Мен 2 сағаттан кейін ғана барып формадан шешіп жатырмын. Ыстық күйінде шешетін болсаңыздар, кесетін болсаңыздар, дұрыс шешілмейді формадан, және де кескен кезде салмасы ағып кетеді, и жаңағы сыртындағы қамыры сынып кетуі мүмкін. Мінекей пирогымды кесіп көрдім, дәмі деген өте керемет болып шықты. Дүкендегі сникерс пирогтан ешқандай айырмашылығы жоқ. Тоңазытқышқа кем дегенде 3-4 сағатқа қойып қойсаңыздар, тіптен керемет болып шығады. Жалпы сникерс жақсы көретіндер үшін таптырмас пирог деп айта аламын. Міндетті түрде пирогты жасап көріңіздер. Видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.